Хабарымызды жалғастырамыз. Белтемірде тартылу, шаңғымен 10 шақырымды бағындыру және пневматикалық қарудан ату. Осы сынды тосқауылдарды Қазақстан Республикасы Ұлттық Ұланның қысқы президенті көпсайысына қатысушылар бағындыру қажет. Жалпы сайысқа еліміздің әр өңірлерінен келген 40 әскери қатысуда. Қазақ хандығының құрылғанына 550 және ұлы жеңістің 70 жылдығына орай өткізіліп жатқан жарыстың алғашқы күнінде тілшіміз Мағжан Ахмадина болды. Төрт өңірлік қолбасшылығының командалары сайыстың бірінші күні қырағылықтары мен дәлдіктерін паш етіп, пневматикалық қарудан атты. Әр әскерге 10 минут уақыт беріледі. Тиянақты дайындықтан соң 5 межені бағындырып, оқты дәл тигізу қажет. Талғат Омаров аталмыш жарыстарға батыс өңірлік қолбасшылығының намысын қорғап келген. Батыс өңірлік қолбасшылығының жарыстары және де әскери құрылымдардың қысқы жарысы, шаңғы жарысы, соның үстінде белтемірге тартылу және де пневматикалық винтовканы атуға қатысып, соның ішінде бірінші орын алғам. Соның ішінде мылтық атудан 45% жинап, осы жарысқа өзім сол тиісті және жақсы деңгейде өзім орын аламын деп үміттенемін. Жалпы жарысқа 40 адам қатысуда. Олардың қатарында офицерлер, курсанттар және келісімшарт бойынша қызмет атқаратын әскерилер бар. Бұл біріншілікте батыс, шығыс, орталық, оңтүстік өңірлік қолбасшылығының құрама командалары келіп отыр. Және де әскери институт командасы да қатысып отыр. Өңірлік қолбасшылықтарында өздерінің жарыстары өтті. Ең мықты деген спортсмендер осы жарысқа келіп отыр. Өздерінің күштерін сайысуға. Алда сайыс қатысушыларын белтемірде тартылу және шаңғымен 10 шақырымды бағындыру сынды спорт түрлері күтуде. Ал жарыс жеңімпаздары грамота, диплом және бағалы сыйлықтармен марапатталады. Мағжан Ахмадина, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.